Елімізде қанттың жетіспеушілігінен қазірдің өзінде кейбір кондитерлік фабрикалар жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр. Өйткені бүгінге дейін Ресейдің құм шекеріне тәуелді болған отандық кондитерлер көрші ел қантты экспорттауға тыйым салғалы бері тәтті өнімді қайдан алатындарын білмейді. Тіпті ірі компанияларда да небәрі бір айға жететін шикізат қалған. Сондықтан кәсіпкерлер жауапты министрлік мәселені шешуге шұғыл араласу керек дейді. Айта кетейік, Қазақстанда кәмпит пен печенье сияқты тәтті өнімдердің бағасы 40%-ға дейін қымбаттаған. Петропавловск кондитер компаниясы печенье, пряник сияқты тәттілердің 150 түрін өндіреді. Кәсіпорын басшылығы қантты шикізат ретінде толығымен Ресейден сатып алып жүрген. Бірақ наурызда көршіл құм шекерді экспорттауға тыйым салғаннан бері не істерімізді білмейміз дейді. Айтуларынша тәттілерді шығаратын шикізат жетіспегендіктен кәсіптері тұралаған. Сондықтан жақын күндері тіпті жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр екен. Я не знаю на тех заводах, которые Казахстан производил сахар. Қазақстандағы зауыттар қантты қайда жіберіп жатқанын білмеймін. Бізге қант жоқ дейді. Егер құм шекер болмаса, кондитерлік өнімдер де шығарылмайды. Сол себепті бір-екі күнде жұмысты уақытша тоқтатуға мәжбүрміз. Кондитерлердің айтуынша, Еуразиялық экономикалық одақ елімізді Ресей қантына тәуелді етіп қойған. Өйткені одаққа мүше емес елдерден шекер алатын болсақ, әр тоннасына 340 доллар көлемінде кедендік баж салығын төлеуіміз керек. Ал ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, Қазақстан жылына 500 мың тонна қант тұтынады, бірақ соның небәрі 40 мың тоннасын өзімізде өндіреді екен. Яғни Тараз бен Алматы облысындағы зауыттар ішкі қажеттілікті қамтамасыз ете алмайды. Министерством сельского хозяйства на уровне қалған қажеттілікті жабу үшін алыс шетелдерден баж салығынсыз қант әкелуге келісімдер жүргізіліп жатыр Еуразиялық экономикалық комиссия шеңберінде. Одаққа мүше елдер бұған келісім береді деген сенімдеміз. Ал Қазақстан кондитерлер қауымдастығының президенті ірі өндірушілердің өзінде де бір айға жетер жетпес қант қалғанын айтады, сондықтан қысқа мерзім ішінде шекерді жеткізу керек дейді. По заключенным контрактам импортный сахар он придет. Ресейден басқа қантты Үндістан мен Бразилиядан импорттай аламыз. Енді олармен келісімге келіп шарт жасасқанша 2 ай өтеді. Ол жақтан қантты жеткізу де оңай емес. Логистика мәселесін ойластыруымыз керек. Соның бәрін қосқанда бізге жазға дейін әлі қантсыз отыратын түріміз бар. Соған сәйкес алдағы уақытта кондитерлік өнімдердің бағасы 20%-дан 40%-ға дейін өсуі мүмкін. Өйткені қантты импорттауға кететін шығындар да көбейеді дейді мамандар. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.